Саламатсыздар ма? Бүгін JPEG форматты, яғни суретті қалай PDF форматқа ауыстыру жөнінде айтатын боламыз. Бұл сұрақ көбінесе жұмыс барысында, оқу барысында туындайды. Яғни сол сұраққа жауап береміз. Өзіңізді мысалы бізге осы алғыс хатты көп нүктені басып жоғары жағында сведенияға кірсеңіздер, жазылып тұр JPEG деп. Осыны бізге жұмыс барысында PDF форматқа аударып жіберуіміз керек. Сондай жағдайда не істейміз? Ұялы телефонмен, яғни Google выбрать изображение дегенді бассаңыз, сіздің ұялы телефоныңыздың ішіндегі суреттерді шығарып береді. Бұл жерде егер толық картинкалар, сіз іздеген картинкалар шықпаса, сол жағындағы үш сызықты басып, сол кезде мына жерде телефоныңызда тұрма, загрузкада тұрма, не болмаса карта памяти ма, дискта ма, бәрі шығып тұрады. Қай жерде тұрғанын қарап іздеп тауып аласыз. Немесе картинканы бассаңыздар, общий сіздің ұялы телефоныңыздағы суреттердің папкалары ашылады. Дәл менің жағдайымда біздің сурет колледж деген құжаттың ішінде тұр. Міне, осы алғыс хатты бізге PDF-қа аударуымыз керек. Асты жағында қызылмен конвертация в PDF деген батырманы басасыздар, өздері автоматты түрде сізге аударып береді. Скачать, яғни жүктеу. Бұл сіздің телефоныңызға уже жазылды. Қазір ашылады. Болды, жазылып тұр міне үстінде, қарасаңыздар. Скачивание завершено деп шығып тұр. Шығамыз. Енді оны қайдан іздеп табамыз? Ұялы телефоныңызда мой файлы деген папка болу керек. Соған кіріп, документті басасыздар. Жүктелген, соңғы папкада тұрады жүктелгендер. Аты жоқ, PDF деп тұр. PDF форматта ашамыз. Дайын PDF форматта тұр. Атын өзіңізге ыңғайлы етіп өзгертіп алсаңыздар болады. Ол үшін белгілеп аласыздар. Жоғары жақтағы үш нүктені бассаңыздар, переименовать деп шығады. Осы жерге өздеріңізге ыңғайлы тез табатын атты переименовать етіп қоясыздар PDF форматта. Өстіп керек жеріңізге жібере бересіз. Почтаға ма, сұратқан жеріңізге.